Ұлыбритания премьер-министрі қызметінен кеткен Дэвид Кэмерон мысық құрлы бола алмады. Айта кетелік, Даунинг-стриттегі резиденцияны тышқандардан тазартушы Ларри есімді мысық бүгінде мемлекеттік қызметте. Министрлер кабинетінің баспасөз қызметінен хабарлағандай, оған тіпті Кэмерон әулетінің билігі жүрмейді екен. Дегенмен, бұл мысықпен жаңа премьер Тереза Мэйдің қарым-қатынасы қалай болары әзірге белгісіз. Guardian газеті Мортон Балта шаппайтын мысықтың өмірі туралы жазады. 2011 жылы қалада кеміргіштер күрт көбейген кезде Ларри тағдырдың жазуымен Даунинг-стриттегі резиденцияға әкелінген екен. Бірақ жалқау мысық еріншектігінің кесірінен жұмыссыз қала жаздапты. Ал Дэвид Кэмеронның өзі Ларри өз міндетіне мұқият екендігін айтып мақтады. Расымен де мемлекеттік маңызға ие жұмысты атқарған мұртты біраз тышқанды құртыпты. Менің Ларриді жақтырпайтыным туралы әңгімелердің барлығы да негізсіз. Бұған дәлел ретінде мына суретті көрсете аламын. Өкінішке орай мен Ларриді өзіммен бірге әкете алмаймын. Өйткені ол осы үйге тиесілі. Қызметшілер де оны қатты жақсы көреді, дейді экс-премьер. Билік басындағылар ауысқанымен елдің бас тышқаншысы өзінің тағын әлі ешкімге бергісі жоқ, деп жазады Guardian. Болашақта адам баласының қандай тамақты жейтіні туралы шведтік Svenska Dagbladet басылымынан оқи аласыздар. Бұл ретте азық-түлік өндіруші алпауыт Axfood компаниясының өкілдері ас мәзірінің бұрынғыша қалатынын айтып отыр. Бірақ экологиялық таза өнімдерге сұраныс көбейеді. Уппсаль университетіндегі тамақтану ісінің маманы Кристина Фьолстрёмның пікірінше, болашақта экологиялық таза өнімді тұтынуға басымдық беріледі. Тіпті мұндай таза тағамдарды тұтынудың бұқаралық сипат алғаны соншалық, ет өнімдерін пайдалану көлемі күрт азаяды екен. Болашақ ұрпағының қамын қазірден ойлаған адамдар ысырапшылдыққа жол бермеуге тырысады. Ұзақ жылдардан бері таралып келе жатқан вегетариандық тағам идеясының экологиялық аспектілеріне сүйенген адамдар жеміс-жидектер мен көкөністерді көп тұтына бастайды, дейді ол. Жартылай еттен, жартылай көкөністен жасалған шұжықтар, бұршақ пасталары, теңіз балдырларынан жасалған уылдырық секілді болашақтың тамағын шведтер қазірден бастап тұтынуда. Болашақтың тағамы туралы сөз қозғаған мамандар болашақтың экономикасы туралы сөз қозғауды да ұмытпапты. Өйткені жер бетіндегі халық көбейіп келеді. Ғасыр соңында олардың саны 10 миллиард 900 миллион адамға жетеді екен. Көптеген ғалымдардың пікірінше, болашақта теңіз өнімдері саналатын балдыр мен медузалар, өзге де жәндіктер күнделікті жейтін асқа айналадымыз. Америкалық фотограф Бронислав Янкич ішімдікке үйір әйелдердің ауыр тағдыры туралы баяндайды. Хаффингтон пост басылымында елдің 6 штатында тұратын 40 келіншектің ақ-қара түсті фотопортреттері мен хаттары жарияланыпты. Арақ шарап пен есірткіге тәуелділік олардың балаларына деген аналық махаббатын жеңе алмаған. Анасы Миланың ауыр тағдыры тебіренткен Янкич бұл жандардың да өмір сүруге құқы бар екендігін, әрі көпшіліктің санасында ұзақ уақыт бойы қалыптасқан стереотиптерді бұзуға талпынады. 10 жыл бойы анасымен еш хабарласпаған ол, оның өкпе обырына шалдыққаны туралы суық хабарды естейді. Дәрігерлер оған шешесінің не бары бір жыл өмір қалғанын айтады. Шеше қадырын сонда ғана түсінген Янкич ішіндегі шерін тарқатып, қимас жанға хат жазуға отырады. Мила 2014 жылы қайтыс болды, бірақ Янкич өз хатын шешесіне табыс ете алмады. Бұған оның батылдығы жетпеді. Хат жазған кезде ғана ол анасының ауыр тағдырын түсініп, қандай күйде болғанын ұғынды, деп жазады Хаффингтон пост. Жуырда жасалған баяндамадағы деректерге сүйенсек, ішімдікке тәуелді 17 миллион америкалықтың 90% дәрігерлік көмек алмайды екен. Тіпті мұндай жәрдемді қажет деп санамаса керек. Ал елдегі балалардың 10%-ның ата-аналары маскүнемдікке салынып кеткен көрінеді. Испандық өрт сөндірушілер Коста-дель-Соль курорт аймағында бас көтерген өртті өшірді. Жалыннан бас сауғалап, үйлерін тастап шыққан жүздеген турист өздері мекендеген қонақ үйлері мен үйлеріне кері оралды. Олардың ішінде британ және неміс туристері де аз емес. Ал жергілікті билік өрттің шығу себебін табиғи факторлармен байланыстырады.